қамшыдан тоқтат. Қорқтамшы. Қамшыдан сен келу үшін сен әуелі еркек болсаң, мына ауыр болса, бес рет құранды өсесің, тақуалы киім болу керек, лайық болу керек деген ол бірінші ме? Енді бір рет өтті ме, шамалы түсіндірді ме, жасы келгенде, жақында мен енді замандас қой мына. Соған мен тыйым салдым. Шығам деп отыр еді, мен тыйым салдым. Себебі, жол тыйым салдым. Себебі неге? Оның алдымен бақылап отырмын ғой. Иә, бірде бір жолға үлкендік ақыл айтпайды. Иә, әйелінде жоқ. Иә, өзінде жоқ. Сендерге мен жақсы боламын дейді. Жарайды ма ақыл? Ренжіп барамда қалмайды. Көмектесейік, көмектесейік дедім. Сөйтсем, жақында жазып отырып, бір әйел, енді әфедем әйел, өз ізденіп жүрген әйел ғой, мен кім болса болсын. Соған айтты, сенің артың қышып отыр ма деп жұрттың көзін сөз атты. Алпыстан асқан пайғамбар арасынан келген әйел, мен ондай болатын болса, бұрынғы заманда болса, бұл үлкен айқай болатын. Мен айттым, шапсыңдар дедім. Мынау керек емес мындай. Мұндай адам біздің арамызда керек емес деп. Сонда жасы алпыстан асып, соған әлі сөйлеуді меңгере алмаған сенге мен қамшы аламын деген ол тұрған арна көрсетті ғой. Ол жаман нәрсенің бәрі жинап алды жас кезінде көлеңкелерін. Сонан болса ерім болады. Соны келіп енді маған келіп әкеп тастау керек. Мен соны қорытуым керек. Не үшін? Егер де ол қызмет жасап жүрсе, өзінің жасына қалай істеп жүрсе, ол талаптан алға ұмтылса, әрине қол созуға болады. Ал енді ол тек мен ақшамды төлеймін жаңағы сен мені қамшылауың керек деген, мен жұрт сияқты мен ақша төлеп жатырмын деген ол болмайды. Ол сен бір қамшыңа сен татымайды да сенің ана жүрегің ақын. Сондықтан қатын құранда енді уақыт келе жатыр. Себебі бұл жерде біз қатын құран, оларға біз қайта сол үйінен құрбандығын шалдырып, соны тәрбиелеуіміз керек. Құрбандығын шалсын, үйінен қаша шығарсын, көрсін, тек дәретті адамдар шақырсын. Кім дәретті адамдарды ғана шақырсын. Сосын құран дәретпен жүретін адам. Дәреттер жүретін адам. Дәрет алған, дәретпен жүретін. Дәрет алып өзінше. Дәретпен жүретін адам үйінен шақырсын. Үйін таза ұстасын. Сосын сүйтіп жұртқа сүйтіп мына Құдай шайын тамағын беріп, құран оқытсын. Болданың өзі жеті атасқа жалғанған болсын міне. Осындай болсын да, сосын көрсін. Оған ешқандай біздің не отырмын. Ал енді соның бәрінің жеңілдігін бір ғана 21 мың кенам Алла тағала Құдай беріп тұрғанда андай алатын болса, біз ондайға тыйым саламыз. Өйткені мұқтаж емеспіз қазір. Егер де сол ел билік көмек беріп, біздің осы мына пәтерімізді төлейтіндер болатын болса, мен бұл кезде шынында мына қатын құранды кез келген адам шығармайды. Ол өзі дәрежесі өседі. Өйткені құранның біз төменде сендер құранды арзан ақшаға айырбастамаңдар деген. Құранды. Сендер Құран аяттарын арзан ақшаға айырбастамаңдар. Бірақ біз қазір халықтың осындай жағдайға түскен ата жолын мына аққу сұңқарлардың тіптен сондай табанға салып бергенін қалай да осыны алып шығу мақсатында біз осындайға барып жатырмыз мінекей. Сондықтан бұл жерде олар емес талап қоятын біздер болу керек. Олар емес міндеттейтін міне Құдайдың осындай хикметін сол араға жеткізуге себепші болатын біз міндеттіміз керек мінекей. Бұл жерде Құдай сондайдан сендер Аллаға міндеттенесіңдер деген. Сендердің ана берген садақаларың тастың үстіндегі құм сияқты, ол жаңбыр жауған шайып кетеді деген. Бұл жерде ол мені 20 күн төлеп алып, неге ондай болмайды, неге оқымайды деп біреу тағдамаған жазады. Сіз дейді, маған дейді, аудиоға маған жазыңыз дейді. Мен туысқандарым сенбейді, мен тыңдауым керек деген. Мінекей ұрлық деген сондадыр. Мен жаймен ғана айттым. Қатысу керекпін. Мен жаймен ғана айттым. Айналайын саған болмайды. Мен бұл саған беріп жатқан Алланың бұл нығметі ғой деп. Енді сосын тағы да біреу тағы да мен қатысу керекпін. Қатысуым керек. Ол болмайды. Ол ұрлық қой. Маған айтты, оңаша жұрттың көзінше оқыма дейді да. Оңаша оқи дейді. Мен оңаша оқимын сондықтан. Сол оңашаны іздеймін мен. Көпшілік болған кезде маған белгілі оқыма дейді. Болды. Мысалы осы жерге жұртқа келіп жатады шырақта, мен ана бөлмеге барып оқиын десем, маған оқытпайды, болмайды дейді. Міне осыны сөйткені аналардың өрісі бар, оны жібермейді, жалғанып тұру керек. Алланың алдына жету керек ол аттар деген есімдер деген. Сондықтан тағы мынандай біреу жазыпты, мен дейді қатын құранға сен тізімді айналайын дұрыста аруақтың ырзалығына тізімді жаз, сен мына сенің атам қайын жұртым еді пәлен өлген туған жылың керек жоқ, оның бәрі аруақ алланың алдында кім болсын ол болсын тең. Сонда ол әйел еркек деп тағы да жазылмайды, ол атын жазу атында тұр ғой, тек қана атын жазу керек. Пәлен деп нағашы әжем деп сосын деген жаңағы қолмен жазып жіберді көбірек. Иә, қолмен сүреткен ернетте менен сондай жазып жіберді. Москвадан отырып бір әйел сөйтіп жазып алды, мен айттым, айналайын сенің аруақтың ризасы соның бәрі тізімге жазсай десем,
сен міндетің емес пе дейді анау оқу деген. Сосын дереу түсіндім, бұнда да ондай болса сен онда сол оқитын адам оқыта бер. Мен Алматыға барамын да, кез келген мен шақырамын да оқытым, мақұл дедім. Сөйттім де есеп шотымды бер дедім, алдым да жаңағы телефон нөмірін, есеп шотымды ақшасын қайтып бердім, болды. Осымен доғардым дедім да, ажырасып тастадым. Енді қазір осындай жағдайда біз енді көбірек қалай пайдаланды, енді қазір қатым құран тікелей маған шығып оқып бердігін мен қабылдамаймын, мен соған келді. Өйткені әңгі, енді мына қызметшілер соның міндетін алу керек, болмайды ма, ақшасын қайтып барып керек жоқ. Үйінен құм негі, түйе соя ма, бие соя ма, өз жалғанды болсын. Өз сол ана молдалар шақсын, басынан аяғын құранды оқытсын, солай қылу керек те, онсыз та болмайды. Өйткені анам мынау, және олар не істеу керек, мен көбісін айтып, сен топқа тіркел. Сен осы жұртпен бірдей бол деп. Сондықтан бұның бәрі қазіргі жағдайда бұл ата жолына ғана берілген нығмет. Қатым құранды 21 мың теңгемен ешқандай шығынсыз осындай қиындыққа түскендерді құтқаруға ол ата жолына ғана берілген нығмет. Кімде кім ата жолына болмай, ойындамай деп алатын болса, оны тек қана мына билеушілер бар, сосын тексерушілер бар, солар үшін сондай жасау амалға баруға болады. Тағы да енді мынандай, бұның бәрі Құран, бұның барында артында хикмет тұр. Хикмет тұр, сондай Құдай Алла Тағала оны тексеріп тұр, ниет дұрыс емес болса, көбінесе қатым Құранда әруақ көтерілгенмен де оның басында ешқандай белгі болмайды, тоқтатып қояды да. Сосын күмәндана бастайды. Ақшасын ойлайды, мен ақшам босқа кетті ме деп. Осылай жүрдім ғой дейді. Осылай болды. Сонда оны ақша жинап отыр дейді. Осы я, осының имансыздық, иманын солай тексереді. Қонысымен, яғни оған ниетін тексереді. Ниетін тексереді. Оған, я, ол оған лайық емес деген соң. Бұл жерде оқыған Құранға берген қуатқа ол лайық емес. Алла біздерді сөйтіп қорғап тұр да мінекей. Егер де оған соның бір оны жоғалтып алады бәрі. Жоғалтып алғаннан кейін біздерден өткен қуат ертең оны біз ақыретке барғанда жауап береміз. Бір. Екіншіден қазір тағы мынандай хикмет түсті. Өткенде бір жерде бір маған сауыз беріпті WhatsApp арқылы. Мен түсім бір жаңағы біз дейді күнделікті мынау тұрған қоқыстарды, мына қағаздарды сондай бір мекеме ау деймін енді. Өртеп тұрамыз дейді да, керек емес. Сөйтіп өртеп тұрсақ, мына ішінен мына қазақ тілі деген кітап та шықты дейді. Кәдімгі қарасам қазақ тілі кітап бұл сап-сау тұр да, оны не ол деген ол жерге баратын ауан жауып тастаған ғой енді болды. Алланың хикмет тұр ғой. Қазақ тілі кәдімгі кириллицамен жазылған қазақ тілі. Мен сол кезде түсіндім, бұл деген ақылды адамға, яғни ойланған адамға, неге ол не қазақ тілін кер жазбамен жазылған кириллицамен жазған, онда Құдайдың қолдауы тұр, құдірет тұр деп тұр ғой. Өртенбей тұр ғой. Ол сол мен өтті, біраз уақыттар өтті, кеше тағы да келіп тұр, Халиф Алтай аудармасы сол қалпымен тұр да, үй өртенген, үй өртен Халиф Алтай аудармасы тұр. Ал енді кейбір біреу мәшинеден не қылып жатыр, шеті күйген, бір екі бет күйген, ана бұрынғы Халиф Алтай аудармасы, басқа аудармалар сондай шамалда болса күйіп сөйтіп шығып жатыр. Бірақ Халиф Алтай тап сол жаңа қалпымен, сол қалпымен тұр. Міне бұл не деген? Сонда Халиф кері жазылмай жатыр. Сонда мына кириллица деген қазақтың төл таңбасы, қазақтың Құдай соны қолдап тұр деген ашықтан ашық белгі ғой. Бірақ бұны Тоқаев та, бұны Назарбаев та, оған тұрған білімді қауымдар, бұлардың ешқайсысы бұның Құдайдың хикметінен хабар жоқ. Өйткені олардың жүректері мөрленіп қалған. Жандары өліп қалған. Жандар жүрек мөрленгеннен кейін болды ғой жан жоқ. Бұлардың бәрі жансыздар. Сондықтан қазіргі жағдайда бұл ата жолда әлі осындай біз 7 жыл арпалысамыз. Толық ата жолын мойындау үшін. Себебі неге? Бұған енді мына тұрған латыншылар, мынау тұрған олар тез мойындайды. Олар бәрі ата жолын мойындады. Өйткенде олардың әрқайсысына қазір осындай мен латын таңбасы, ол өздерін тәңір қалып отыр ғой. Латын таңбасымен қазақ тілінатын ма, бұл бізді өзбек құсатып, әзербайжан құсатып оны істетіп қоймайды. Құдай тағала әрқайсысының өзіне қайғы қасірет жібереді. Осымен айналысып жатқан шұғылдардың бәрі бастан қайғы түседі. Ізіне дедің, біреуі намазхан болып кетеді, біреуі тарихатшы болып кетеді, бірақ айналып келгенде бәрі ата жолына келіп тіреледі. Анау тұрған қазір өзі қарсы алатқандардың бәрі оның бәрі көбісіне иман келеді, я болмаса жоғалады, осыған бір келеді. Бұл жерде ең қиыны, ең мынау жаңағы бізге қиыны осы ата жолында жүріп, әруақпен жүріп, көріпкел болып осыны меңгергендер, осылар ең қиыны болады. Себебі неге? Көріпкелдік деген бір жағынан ол қасірет, бір жағынан қасиет, қасиет ұстана алмасаң дұрыс, ол қасірет деген. Осы уақытқа біз енді келдік, мінекей көріп келдік деген әз әйелдерде мысалы ілім арқылы ол көріп келіп тез дамиды. Сосын әрі қарай егер де
әрбір әйел бір белгілі бір еркектер арқылы сон пір қыл бағынбаса, ол кезде оның ана әбілсі араға түседі да, ол көріпкелдік сол дәрежеде, сол әйелдің деңгейінің дәрежін өтпейтін сол кедергі болып тағады. Көп әйелдердің, мысалы күйеулері көбісі надан арап отқанда. Әйелдер соңында ізденіп жүрген кезде, олар қарама қарсы шығып, сен неге орамал тартасың, сен неге өйтесің деп, осында қарсы шығып отыр. Осылардың бәрі надан. Өйткені солай деп сынақ пысап тұрған. Ана әйелдің өзінің сынағы сол отырған айналып келгенде. Сондықтан енді дегені, ал кейбір енді әйелдердің осында көріп келді мен керек, мен атадан батадан мен осында едім, жұртты ғана ілімнің, білімнің соңына түсіп алып, бірақ ортасында мына сымайлы, ойшылдық жоқ, данышмандық жоқ. Данышмандық әйел адамға атаға бермеген, әйел адам даналық берген. Сонда қазақта бар, ана болдың, дана болдың дейді. Аналық пен даналық. Ал енді әке болу, атец дейді ғой, ол данышмандықпен байланысты. Сен данышмандыққа жалғанбай, сен рухани әке болып аталмайсың. Сондықтан бұл ойшылдық меңгеру, қазір бұл ойшылдық Назарбаевта да жоқ. Ойшылдық бұл мына Тоқаевта да жоқ. Ойшылдықтан мәселе ешқайсында ойшылдық жоқ. Ойды меңгеру, ол міндетті түрде әулиелікпен байланысты. Ол ойшылдықтың меңгерудің міндетті түрде ол сынақтары бар. Сол сынақтардан адам өту керек. Сол туған туысқан жаға келу керек. Ойшылдық мына ел басқарып жүріп, дүниемен айналысып жүріп, адам ойшыл бола алмайды. Ха, өзіміз жаңа тақырыпқа кішкене жақындасақ, сырқақ белгі туралы айтып келіп отыр. Енді деген Құран хатын туралы түсінікті ғой, енді деген тізім қалай жазылады, тек аруақтардың аты ғана жазылып шығады, 21 не екенін түсіндірдік. Енді деген сырқақ белгі туралы айтып кетсек, сырқақ белгі шығару үшін адамның фамилиясы, аты, әкесінің аты жазылу керек, және туған жылдары. Сырқақ белгі қалай шығарылады? Бұл жерде тағы да мен енді біле тұра қателік жіберемін да. Біле тұра, ол өйткені қазір ол бірден қағидан сақтап ол мүмкін емес, себебі Құран хатым шығарылған адамдарға оған сырқат белгісін қою міндетті емес. Ол әруақтарға арналады, ол пенденікі емес, ол әруақтарға. Сондықтан біз бірақ сол Құран хатымның растығын дәлелдеуге үшін мен осындай тапсырма беремін. Себебі неге? Бұл жерде тұрғаннан кейін ана Құран хатымша шығарып оның өрісінің бәрі былғанған. Оның бәрі айтқанда ішкі дүниесінің ағзаларында арам тұрып, сондықтан оған жалғанып, міне аты жөнімен ол Маңғыстауда шығар, мың басқа жа, сол сан арқылы мынау тұрған жаңағы тұрған алып жатқан аққу сұңқарлар соның өрісіне кірген, ол былғанады. Сондықтан бұл жерде салмақ неге түседі? Сол алушы аққу сұңқарларға түседі. Мен оны былай да тексеріп көрдім. Кейбір сондай бір жақсы жетілгіді деген кезде мен бір мынау көтеріліп алатын мына дейді сондайларға әбден сондайлардың сырқат бесін алдыртамын да я басқа ұлттың сұраған соған аналар ауырлақ болады да біртүрлі мазаң кетті дейді ана кір қоқыс қой енді сондықтан бұндай жағдай сырқат белгі деген жалпы ол тазарып дәретті алып ниеттеніп ордаға келу керек бірақ ондай біздің ордамыз қазір ол астанада тұр ондай ордалар аз ғой ол өздері келу керек ол садақасын салу керек құранға белгісі алу үшін иә құранға ниеттену керек ля иляха илля алланың алдында уәде беру керек тәубе келу керек астағфирулла деп кешірім сұрау керек сөйтіп барып сырқат беру керек қой а біз оны істейік ана көшеде жүреді да бір шама 5-10 теңгесін салып жібереді да маған сырқат белгі алып бер дейді да міне көрдің ба ол соны ана аққулар арқылы қуат алып отыр ғой яғни ол қуатты осы бізден алып отыр міне оны құдай беріп отыр қуатты соны көтерген аруақтар болды сондықтан біз қазіргі жағдайда мынандай ол да соғыс қой бұл жерде жауыңды біле тұрып осындай біз мындай амалға барып жатырмыз бұл бұратқан құдайдың бұл тағы беріп жатқандығы ме тұр ол да сондықтан оған сен сырқат белгі мына міндетсіз ғой табылмайды да енді біз ол жағынан келдім біз әрбір қалада аша алатын болсақ өзінің қаланікі әр ауылдың өзінің ордасы болады айналайын сырқат белгіні бар да өзің бала автобуспен барасың ба басқамен барасың ба шығындан еңкейіп бар тағзым қыл дәретіңменен бар сосын қабылдай ма ол сені қабылдамай ма біз осы дәрежеге жетуіміз керек қазір біз жалпы ата жолының абырой белгін көтеру мақсатында ғана жасап жатырмыз құран хатымен бірге сырқат белгі қойылмайды сырқат белгі өзінің ниеттенуі керек сондықтан да біз топ ашып сол топты дайындап жатқанбыз әлі жетілмеген қазір қайта сол мына садақа берушілердің міндеттілігі көп бұлар көтеріле алмайды бұл жерде қандай болу керек қазір түске сен садақа бердің ба сен өзің үшін құдай оны бақылап тұр өйткені қордың 555 санымен алла тағала бекітіп қойған санға оны бақылап тұрған әулиелер бар оны бақылап тұрған ол сен өзің оны жалғандың онсыз да сен соны міндет қылып көрсеттің бе мен түске садақамды сен түсіңді жой боласың міндет қылдың
Мен садақа салып едім түсімеде. Сонсын сен қатым Құранға сен ақша аударып тұрмың ба? Әлде де салам деген сияқты. Бұл Құдайдың беріңіз. Сен қатым Құранға ақша аударып, сен қатым Құран шығарттың ба? Ол болды, ол іске айналып кетті. Ол сенің емес, ол әруақтарға барып жатыр. Қалған сол әруағыңа байланысты. Әруағың саған несіп алып береді ме? Сенің әлде басқа бір жамандығыңды не қыла ма? Ал басқа емі сынақ салып сені тексере ме? Ол сенің өзің әруағыңда тұрған нәрсе. Сен әруағыңмен екіұрдағы әкешіңмен арадағы байланыс қой. Оған барып саған міндет түсуге болмайды, Құдай маған неге бермейді деп. Бұл неге Құдай сол рұқсат беріп қойған әруақтарды көтеруге, әруақ арқылы оны. Сондықтан қауымымды айтқан, сендер өз қауымдарыңды түзетпей, Алла сендерді түзетуші емес деген. Құран қатым арқылы менің тағдырымды неге түзетпейді деген, ол ақымақтық та. Ол Құран қатым сенің тағдырыңды түзетуге емес, сен ата әруақтарыңды көтеруге соған азық беру үшін беріледі. Сондықтан осы жағында енді қазір болған қаталдық кіре бастайды. Бірақ енді қарап отырсаң, кішінде көбісінің ата бабалары сол ұрпақтарына мирасын бергісі келеді, жалғанғысы келеді. Сол Құран қатым шығарған бойдан дереу жалғанып, осындай бір жақсылыққа жетіп жатқандар бар ғой. Бірақ оны бір дүниемен айырбастауға болмайды. Бұл жерде дүние бөлек, бұл ақыреттің несі бөлек, екеуінің екінің болады. Ал сырқат белгіні біз қазір соны енді көбісі айтады. Бұрын кезінде мен оны тәжірибе өткіздім. Бір айттым ғой жаңа, итіне дейін сұрататын тұғында, мен сол анау қозы жақсарсын, ата жолында осындай бар екен білсін, сандық қылым бар екен білсін деп, мен соны кез келгенге ана фейсбуктерге соны сырқат белгісін алдырып беріп едім, бірақ соны мен ақбуларын кіретіп алдым, жоғалтып алдым. Өйткені неге? Оның олардың садақасы болған жоқ. Бұл сол садақаны біз белгілі мақсатта игілікке жұмсаған жоқпыз. Кезінде ата жолында да сөйтіп жұрттың құрбандықтарын бәрін жинап жинап алды да, бас басына үй салды, астына машина мінді, оның бір орталық болып бір игілікке жұмсалмады. Осыны көбейте алмадық мінекей. Қазір мақсатымыз оған ауылдың датын Моңғайлы қыдырәлі деп қойып отқанымыздың өзінің мағынасы, біз халықтан түскен ақшаның қалайда бір 90% осы ата жолының игілігіне жұмсауымыз керек. Қазір жұмсалып жатыр ғой, әйтеуір ордаға жұмсалып жатыр, аналарға жұмсалып жатыр, қазір айтеуір ай сайын болса ірі қара шалынып жатыр, осылардың бәрін қазір жинап отырсақ жұрт бәрі соның арқасында жүрміз ғой. Екі шайсыз жиналмайды бір қараның ақшасы. Жиналып жатыр ғой. Оның бәрі неден бұл? Оның бәрі сол қатым Құран Құдайдың берген, оның бәрі сол жұрт түске салып жатыр. Мен қарап отырмын ғой, шырттан ырза боламын, өйткені ешқандай маған айтпайды өздері. Иә, маған мысалы 500 деген ылғи салып тұратын адамдар бар. Иә, салып тұрады ғой. Енді түсінемін, мына түс көрген ғой деп түсінемін, ойлаймын. Дұрыс қой, осының бәрі Құдаймен көрсе де сауда ғой. Сондай Құдайға тәуекел қыл деген сол бір. Бұлар ана Құдайға тәуекел қылмайды, біздің жағамыздан алады, мен саған ақша беріп едім деп. Сен оны ақшаңды бітті, ол кетті ғой. Иә, ақшаны сен келісіп кетеді ғой. Құдайдың Алланың жолына бердің. Оны тоқбірінге берген жоқсың, оны Айболатқа берген жоқсың. Біздің де сол ақшаны қайда жұмсауымызды Құдайдың өзі бақылайды да. Біз пенделердің алдында ол қалған садақаны мұндағы жұмсау бедік деген бұл бүгін міндетті емеспіз. Ертең кітап шығару керек мінекей. Ол қазір тегін таратуға тағы да болмайды, өйткені әр нәрсені бағалап үйрету керек. Тіптен үгінігі халыққа сен ішкен ана өзің көлден сүйткен ішкен суыңа дейін садақа бер деп айту керек та. Жүрген жолыңа дейін мінекей жол садақасын беру керек. Сен әрбір нәрсеңе, сен жинаған мүлкіңе, сен оны налог төлдің деме, сен жинаған мүлкіңе Құдайдың берген, сен соны тазартып отырмын садақаны. Байлардың өзінің беретін садақасы бөлек болу керек. Кедейлердің бересің садақасы. Ол садақа саған ол квитанцияда ештеңе берілмейді, сен оны Алланың жолында Алламен көреді оны. Міне Құдайменен саудаласу солай болады. Ал сен пендеге оны мақтанатын болсаң, онда ол жойылып кетеді.